Ақтөбе облысының Ырғыз ауданында су тасқынына қатысты жағдай алаңдаушылық туғызып отыр. Қазір Торғай өзенінің тасуынан Нұра ауылының 34 мамыр елді мекенінің 10 үйін су басты. Аталған ауылдардың тұрғындары толығымен эвакуацияланды. Енді су шаю қаупі бар Құйылыс, Жайсаң бай ауылдарының тұрғындарын эвакуациялау жалғасып жатыр. Өңірдегі ахуалды тілшіміз Әлішер Әли баяндайды. Ырғыз ауданында су тасқыны қаупі сейілдеріміз тасыған Торғай өзенінің тосы мінезіне төтеп беру қиын болып тұр. Оның сағасындағы Нұра мамыр ауылдарының жартысынан көп үйі суға кетті. Қазір Тәуіп, Жайсаңбай, Белшер ауылдары қауіпті деңгейде тұр. Қазір үш ауылда арнайы жұмылдырылған топтар құм толтырылған қаптармен сулардың жолын бөгеп, аула ішіндегі көлкіген көлдің бағытын бұрып төтеннен келген мәселені көбейтпей шешіп жатыр. Қазір аудандағы 4 эвакуациялық орталыққа 876 адам орналастырылды. Және тұрғындардың тағы бір легі келіп үлгерді. Онда Құйылыс ауылынан 40-қа жуық тұрғын. Қазір біз екінші легімен бірге Құйылыс ауылына аттанатын боламыз. Тәуіпшел округ бойынша су тасқынына байланысты халықты қауіпсіз жерге шығаруға байланысты жұмыстарды бастап кеттік. Бұда 266 адам, ер адам және 275 әйел адам балалар бар. Қазір біз бірінші кезекте Тәуіпшел округіндегі әйел адамдарды, балаларды, оқушыларды және зейнеткерлерді сырқат адамдарды шығаруға боламыз. Құйылыс ауылында осы су тасқынына байланысты 5 техника жұмыс жасап жатыр. Қазір қосымша тағы да облыстың қолдауыменен 3 техника жатыр көмекке. Сонда Тәуіпшел округінде 8 техника жұмыс істейді.